Намазда дұға қабыл болады. Шын жүрекпен намаз оқыса, адамның дұғасын Аллах субхана тағала қабыл қылады. Ертең Раббымыздың алдында да жүрегіміз де, өзіміз де таза боламыз. Бір уәлилерден Мансур ибн Аммар деген ұлық уәли адам болған. Ана қазіргі біздегі әулиелерді айтып атқан жоқпын мен. 40 жасына шейін алқаш болып, зынақор болып, бірден түсінде аян береді, қолына қамшы, қолына бір кітап беріп қойып, қарасаң бірден әулие. Жоқ, астағфирулла. Бұлар шайтандар бұлар. Қазіргі әулиемін деп жүрген бұлар шайтандар. Әулиелер бұл Аллах субхана ва тағаланың сүйген құлдары. Олар атадан пәк болады, анадан пәк болады. Қараң, олар да өтірік араласпайды. Олардың өмірлері ислам болады. Сол кісі бір күні енді уағыз айтайын деп жатыр еді. Бір бейшара кедей тұрды да, Алланың құлы деді. Сөйтіп еді, лаббай деді. Менің ештеңем жоқ та деді. Маған қазір кім 4 дирхам береді? Осынша жамағат отырған, айтыңызшы, маған бір 4 дирхам болса да берсінші маған. Жаман мұқтажмын да мен. Содан кейін бір дұға қылатын ем де деді. Сөйтіп еді, Мансур ибн Аммар қарап тұрды да, халайық деді, оның ішінде сіздерге ұқсаған байлар отыр да, не бір қалтасында алтыны да, күмісі де бар адамдар отыр да. Жамағат, мына адам көріні. Ол бір бейшара, киімінің бәрі алқа-салқа шығып кеткен, бір кедей бейшара. Бірақ мұсылман да ол. Ол намаз оқимын деп Аллахтың бейтіне кірген, Аллахтың сүйікті құлы да. Аллахтың сүйікті құлы ғана мешітке кіре алады. Аллахтың дұшманы мешітке кіре алмайды, біліп қойыңыз. Аллахтың құлы, Аллахтың сүйіктісі мешітке, Аллахтың пәлиді бар ғой, кіре алмайды. Ол мейлі әулиенің баласы болсын, ешанның баласы болсын, мейлі Арабстанда оқысын, мейлі Америка, мешітке кіре алмаған адам, ол шайтанның ұрпағы болады. Ол шайтан болады ол. Ана бейшара тұрған еді, енді байлар да жайлап қарады да. Қараса бір бейшара тұрды. Маған 4 дирхам берсін, мен дұға қылам деп тұр да. Біз негізі дұға қылатын адамды маған құсаған мына сәлдесі дәу, денесі бар, аппақ киініп алған адам ғана дұға қылса, дұғасы қабыл болады деп түсінеміз. Жоқ, біз білмейміз, ішіңізде не бір Алланың уәлилері отыр, сүйіктілері отыр, халыс бенделері отыр. Бүтін жамағат Аллахым деген уақытында Аллахым сұра бендем, сұрағаның берем дейді. Ішімізде бір адамның дұғасы қабыл болса, бәріміз дұғамыз қабыл болып кетеді. Бірақ біздің көзіміз үлкен адамдарды көріп қалғанбызда, анаған қарады, ешкім бергісі жоқ та бірақ. Бірақ енді сол жерде бір әдемі, сәулетті адам тұрып, маған садақа беріңдер дегенде, мүмкін беріп жіберетін еді. Бірақ Аллахтың сынағын қараң, бір бейшара тұрып алып, маған 4 дирхам берсін, бір дұға қылам деп жатыр да. Ешкім тұрған жоқ, ешкім берген жоқ. Не бір сабан-сабан ақшасы бар, байлар берген жоқ қой. Атағы бар байлар берген жоқ қой. Себебі біз берген нәрсеміздің қайтуын жақсы көреміз да. Берсек қайтарса да ол нәрсені. Сонда бір тағы бір бейшара адам тұрды да. Тақсыр деді, мен өзім бір құлмын деді. Бүгін айлық алып едім деді. Итте істеймін деді, бір ай итте істеймін деді. 4 дирхам алам деді. Мен бүгін 4 дирхам айлық алдым мен бүгін деді. Мен бірақ бұны беремін деді. Мен 4 нәрсе сұраймын. Соған сіздер амин деңіздерші деді. Адамдар бәрі қайран қалды. Негізгі өзі ана кедей мәрт болады деп бекер айтпайды ол өзі ше. Береді ол ше. Ол тәуеккәлші да, себебі оған Аллах берген де ол. Аллах берген де біледі де ол. Содан бопты деді. Анаған берді да, хоп енді айт деді. Біз жамағатпен амин деп тұрайық деді. Мен мына құлдықтан езіліп кеттім деді. Менің ата-бабам құл болған деді. Өзім де құлмын. Осы құлдықтан, е Аллах, мені азат етші деп еді. Бүтін жамағат амин деп дұға қылды. Мына сіз бен біз мешітке кіріп отырмыз ба? Арамызда періштелер бар, білмейміз. Періштелер де намаз уақытында мұсылмандармен бірге отырып тұрып, амин деп тұрады. Қараң, амин. Бүтін жамағат амин деп. Екінші, менің қожайыным еврей. Бірақ атасы рахмет, әр жұма күні маған бүгін сендердің мейрамдарың, жақсылап үстіңе киім киіп ал, барып мейрамды барып ибадатыңды қылып кел деп жібереді. Сол қожайыным мұсылман болсыншы деп дұға қылды. Бүтін жамағат амин деп айқайлады. Үшінші, өзім деді, жаман кедеймін да. Мен де бай болайыншы деді. Бүтін жамағат амин деп дұға қылды. Төртінші айтты, Аллах деді, менің қожайынымды кешірсін деді. Бүтін жамағат амин деді. Қараңда, бұны сұрау үшін адамның жүрегіне не керек? Махаббат керек. Шын жүректе сенім керек. Содан жұманы оқып болды да, бисмилля деп үйіне кетіп бара жатыр. Бір ай иттей істеп 4 дирхамды бір бейшараға берді. Қалтада көк тиын жоқ. Үйіне кетіп бара жатыр еді. Анау еврей қожайыны қарап күтіп тұрды. А балам деді. Бүгін не болды деді. Мен айтып атқан қазақ емес, өзбек емес, тәжік емес, ата-бабасы мұсылман болған, бәлкім ата-бабасы Аллахтың дұшпаны болған, бүтін мұсылмандардың дұшпаны болған еврейді. Бұл айтады, менің қожайыным еврей, атасына рахмет, мені әр жұма күні, бүгін сендердің мейрамдарың, жақсылап киініп алып бар, ибадатыңды қылып кел деп жіберер екен де, біздің әкелеріміз ше, біздің аталарымыз ше, қайда? Олар мұсылман еді. Мұсылман еді. Балам, бүгін жұма күні, мына жақсы киімін киіп ал балам, мешітке барып дұға қылғын балам дейтін ата-ана қайда? Қаны біздің момын мұсылмандардың ата-аналары қайда? Мен бұл жерде еврейді айтып отырмын. Ол еврей өзінің жұмыскерін, қараң, құлын. Бүгін сендердің ме? Біз жұма кімнің мейрамы екенін де білмейміз ғой біз. Құдайы тамақтан қалмаймыз. Кәрі болса да, кемпір болса да, құдайы тамақтан қалмайды. Мұрны пышылдап тұрады. Пейшенбі болды ма, ол құдайы тамақ іздейді. Пейшенбі, бүгін кім пейшенбі деген? Аш қасқырда ол. Өліп қалған қасқыр ғой ол. Қараң, бүгін кімнің құдайы екен? Ертең жұма ғой деп жұманы күтпейді де, астағфируллах лазим. Қараң да. Осындай жағдай болды деді. Осында бір адам қажет екен 4 дирхам, соны бердім деді. Кейін өстіп өстіп дұға қылдым. Не деп дұға қылдың деді. Мен ата-бабаның бәрі құл болған, Құдай мен осы құлдықтан мені азат етші деп сұрадым деп еді. Сен бүгіннен бастап азатсың деді. Қараңыз, ол мәрт адам да, ол мәрт. Еврей. Алланың жұмасını ойлап атқан еврей. Аллах Субхану ва Тағала жүрегіне бір хидаятты беріп қойған да оған. Екінші деді. Екінші деді, сізді де мұсылман болсын деп дұға қылдым деген еді. Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва анна Мухаммадан расулуллах. Мен мұсылман болдым деді. Дұғаның қабыл болуын қараң. Неге жылаймыз? Дұға қылып жатырмын ғой, болмай жатыр ғой дейміз. Неге қатының оқытпайсың, неге балаңы оқытпайсың? Иншалла Құдайдан дұға қылсаң, қылып жатырмын ғой, оқымай жатыр ғой. Бұл еврей, қараңыз да, исламға келіп қалды. Неге біздің баламыз намаз оқымайды? Неге қызымыз намаз оқымайды? Неге қатынымыз іштан кимейді, басына орамал орамайды? Үшінші не дедің деді. Мен де бай болайыншы деп сұрадым деді. Ұялып жатыр да. Сөйтіп еді, білесің ғой, менің балам жоқ деді. Мен өте бай адаммын. Менің жарым мал мүлкім сенікі. Міне бай болдың деді. Қараңыз, бай болдың деді. Төртінші деді. Менің және де мына қожайынымның күнәсін кешірсен деп едім. Оны Аллах біледі деді.